Хабарым жалғастырамыз. 6-шы қазан күні Елордада әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары хатшылығының 19-шы отырысы өтеді. Жиынға 20-ға тарта мемлекеттің өкілдері қатысады. Отырыс дәстүрлі форматта ұйымдастырылады. Сондықтан коронавирусқа қарсы шараларға баса мән беріліп отыр. Ең бастысы съезде дін басылардың 7-ші съезінде талқыланатын тақырыптар нақтыланады. Рауан Мыңбаев әңгімелейді. Әлемдік әрі дәстүрлі дін лидерлері 6-шы қазан күні Елорданың бейбітшілік және келісім сарайына жиналады. Татулықты нығайтып, ынтымақтастықты ырысты ету жолдарын бір үстел басында отырып талқылайды. Бұл басқосу келер жылы тап осы уақытта өтетін съез жұмысына дайындық іспеттес. Себебі ауқымды жиында қаралатын мәселелер осы хатшылық отырысында нақтыланады. Жалпы съездердің жұмысы үшін, съездердің әрі қарай ілгерілеуі үшін хатшылықтың да және де діни лидерлердің кеңесінің де маңызы өте зор. Бұл алаңда негізі уже 18 жыл бойы тарихы бар алаңда Қазақстан үшін, жалпы Қазақстан үшін болсын, жалпы әлем үшін өте маңызды мәселелер талқыланады. Осындай қиын жағдайда өтуінің өзі әлемдегі диалогтық, толеранттық принциптерін сақтаудағы біздің мемлекеттің өзінің позициясын ешқашан жоғалтпайтын және де ол позицияны әрі қарай дамытатынын белгісі. Әлемдегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты іс-шараға онлайн қатысуға да мүмкіндік бар. Осыған дейін тұрақты түрде өткен басқосу Қазақстанның бейбітсүйгіш ел екенін айғақтады. Рухани көшбасшылар қашанда арағайындық жасап отыратын біздің ұлттың татулығына тәнті. Айта кету керек, әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары съезі елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен 2003 жылдан бастап өтіп келеді. Содан бері 6 бірдей съезді өткен Қазақстан астанасы беделді дін көсемдерінің ашық диалог алаңына айналды. Мы центр Нұрсұлтана Назарбаева по развитию. Конфессия аралық және өркенет аралық диалогты дамыту жөндегі Назарбаев орталығы, съездің жұмысшы органы. Осы ауқымды іс-шараға дайындықты жүргізеді. Хатшылыққа парламент сенатының төрағасы жетекшілік етеді. Беделді пікірталас алаңында дін көшбасшылары сын қатерлерді бірлесіп еңсеру жолдарын талқылайды. Соның бірі пандемия. Бұл тақырып та күн тәртібіне енуі тиіс. 2003 жылы өткен алғашқы съезд әлі есімізде. Ақышта болған алапат лаңкесік шабуылдан кейін ұйымдастырылған болатын. Сол уақытта әлем елдерінде наразылық күшейді. Съезд барлығын бір алаңға біріктіріп, ойын ортаға салуға мүмкіндік берді. Хатшылық отырысында ұлтаралық және конфессияралық татулық пен келісімді қамтамасыз ету тетіктері де назардан тыс қалмайды. Сондай-ақ қазіргі әлемдік жағдайларды есепке ала отырып, діни және саяси көшбасшылардың ынтымақтастығын күшейту, халықаралық деңгейдегі дағдарыс жағдайларын еңсеру мәселесі де жан-жақты талқыға түседі. Рауан Мыңбаев, Наурыз Базаров, хабар 24.